Талдықорған тұрғындары да бүгін наразылыққа шықты. Айтуларынша, төрт қабатты үйдің су мен кәріз жүйесі шіріп, айналаны жағымсыз иіс жайлаған. Сондай-ақ жер төлені су басып, кеміргіштер көбейген. Тұрғындар өз мүмкіндігінше улау әрекеттері мен жөндеу жұмыстарын жасауға тырысқанымен онысынан ешқандай нәтиже шықпапты. Енді олардың бар өтініші шенділер мен жауапты мекемелер бұл мәселеге бей-жәй қарамай көмек көрсетсе дейді. Талдықорған қаласындағы мына үйдің тұрғындары тәулік бойы бет әлпеттерін бүркеніп жүруге дағдыланған. Жана Төрегелдинова да сол көпшіліктің қатарында. Тыныс алуға шыдатпайтын жертөледегі жағымсыз иіс төрт қабатты үйдің дәлізінен бастап, тіпті пәтерлерді де жаулап алыпты. Бұл аздай шыбын-шіркей мен құмырсқалардан көз ашпайтын болдық дейді тұрғындар. Су дегенің мына скоро подвалдан далаға қалды. Иіс дегенің енді керемет, иіс дегенің бітім тұрын демалуға болмайды. Мұнда еспенен демалып, мұнайында үйде тұруға да болмайды. Бұдан өзге үйдегі ылғалдылық жоғары, суға толған жертөле, демалдырмайтын сасығы еспен қаптаған маса. Қала берді сәл жаңбыр жауса, шатыр арқылы үйге ағатын су. Мұндағы тұрғындардың шыдамының шегіне айналыпты. Кеміргіштердің шамадан тыс көбеюі де жағдайды қиындатқан. У меня 12 часов ночи говно, капуста, укроп, петрушка, без прохожей, туалет, ванну полный был. И аварийку вызвали, сказали, ой, а бабушка, как вам жалко, деп, они мне помогли, вытерли и вылили. Вот до часу ночи они мне помогали. Уже невозможно, в квартирах вонь стоит, вы сами видели в подвале. Әр пәтер өз мүмкіндігінше улау әрекеттерімен жөндеу жұмыстарын жасауға тырысады, бірақ ешқандай нәтиже болмаған. Аула антисанитарлық жағдайда, әсіресе жас балалар мен қариялар үшін қиын. Ал бұл жағдайларға қатысты Айдар кооперативінің айтар өз уәжі бар. От меня совершенно ничего не зависит. От меня только зависит сходить директору. Көбісі тұрғындардың өзіне байланысты. Мен тек кіреберісте хабарландырулар ғана алемін. Тұрғындардан ақша жинаймын. Уақытылы қоқыстардың шығарылып тұруын қадағалаймын. Болды, мен басқа ештеңе істей алмаймын. Кооператив төрайымының бұл сөзінен соң мәселенің алдағы уақытта оң нәтижесін табуы қиындау, сондықтан жертөледегі жағымсыз иіс пен шыбын-шіркейлердің әлі де ұзақ уақыт тұруы ықтимал. Елдана Қадырова, Арқалық Баймұқан, информер 31-ші арна, Талдықорған.